Жамбылдықтар зілзаладан зардап шеккен Түркия еліне жылу жинап жатыр. Тараз қаласы мен төрт ауданда арнайы қор ашылған. Қазір қаржылай көмектің көлемі 10 миллион теңгеге жуықтады. Бұған жылыту құрылғылары алынады. Ал тұрғындар әлі әр аумаққа қойылған 12 жүк көлігіне қолда бар азық түлік, киім кешек пен көрпе төсегін әкеліп жатыр. Бұдан бөлек облыстық ассамблея өкілдері мен жастар орталығының еріктілері жылу жинауға кіріскен. Жүк көліктерінің жартысы бүгін Алматы қаласына жолға шығады. Одан әрі гуманитарлық көмек елшілік ұсынған ұшақпен Түркияға жеткізіледі. Жан жақтан өзіміздің бауырларымыз карточкамыз арқылы салып жатыр. Соның аманатын әкеп табыстадық. Оның алдында да бүгін Каспачолк ауылында ұжымның атынан 16 келген болатынбыз 85 қап ұн. Одан кейін күріш алып келдік, әлі де ол жұмыс жалғасуда.